Сәлеметсіздер ме, қымбатты достар? Бүгін бізде 55-ші сабақ. Чтобы сказать по-казахски, оказывается, используется формула глагол бұрынғы өткеншақ плюс екен плюс личные окончания. Конструкция означает действия, которые произошли в прошлом. Сұрағы не істеген екен. Вопросы «что делал?», «что сделал?» обретают оттенок заинтересованности говорящего и переводятся на русский язык как «что интересно он делал или сделал?». Читаем примеры. Барған екен, оказывается, ходил. Көрген екен, оказывается, видел. Айтқан екен, оказывается, говорил. Көрсеткен екен, оказывается, показывал. Жіктелуі, спряжение. Мен айтқан екенмін, сен айтқан екенсің, сіз айтқан екенсіз, ол айтқан екен. Мен көрген екенмін, сен көрген екенсің, сіз көрген екенсіз, ол көрген екен. Перевод. Я говорил, оказывается, ты говорил, оказывается, вы говорили, оказывается, он говорил, оказывается. Я видел, оказывается, ты видел, оказывается, вы видели, оказывается, он видел, оказывается. Көпше түрінің жіктелуі. Спряжение множественного числа. Біз айтқан екенбіз, сендер айтқан екенсіңдер, сіздер айтқан екенсіздер, олар айтқан екен. Біз көрген екенбіз, сендер көрген екенсіңдер, сіздер көрген екенсіздер, олар көрген екен. Мы, оказывается, говорили, вы, оказывается, говорили, вы, оказывается, говорили, они, оказывается, говорили. Мы, оказывается, видели, вы, оказывается, видели, вы, оказывается, видели, они, оказывается, видели. Рассмотрим примеры. Мысалдар примеры. Біздің қалаға жаңа автобустар келген екен. Оказывается, в наш город прибыли новые автобусы. Түнде тауда қар жауған екен. Ночью в горах, оказывается, выпал снег. Есіме түсті, біз оларға шақыртуды өткен айда жіберген екенбіз. Я вспомнила, оказывается, мы отправили им приглашение в прошлом месяце. Стамбулдағы Димаштың концертіне менің досымның қызы барған екен. Ол сонда аспирантурада оқып жатыр. Концерт әдеттегідей керемет өткен. Оказывается, дочь моей подруги сходила на концерт Димаша в Стамбуле. Она там учится в аспирантуре. Концерт прошел прекрасно, как обычно. Прочитаем примеры диалогов. Сен бүгін ерте келген екенсің ғой? Я, бүгін жолда кептеліс болмады. Ты сегодня, оказывается, приехал рано. Да, сегодня не было пробок на дороге. Сен бүгін жеңіл киінген екенсің, тоңбайсың ба? Жоқ, тоңбаймын, суыққа үйренгенмін ғой. Ты сегодня легко оделась. Я вижу или оказывается. Не замерзнешь? Нет, не замерзну. Я привыкшая к холоду. Сіз маған телефон соққан екенсіз. Қауырт шаруа шықты ма? Жоқ, қате түсіппін. Вы мне звонили, оказывается, что-то срочное? Нет, ошибочно попал. Как уже было сказано, вопрос «не істеген екен» имеет оттенок заинтересованности говорящего. Давайте рассмотрим примеры вопросительных предложений. Арыстан машина ұтып алып еді, не істеген екен? Сатамын деген, өзінің екі машинасы бар ғой. Арыстан выиграл машину. Что он интересно сделал? Сказал, что продаст. У него же 2 машины. Асан заң немесе тарих факультетіне түсем деп еді. Не істеген екен? Заңды таңдады. Асан говорил, что поступит на юридический или исторический факультет. Интересно, что он сделал? Выбрал юридический. Амина қалай билеген екен? Сабақтарын жіберіп алды ғой. Өте жақсы биледі. Ол дарынды қыз ғой. Как танцевала Амина? Она же пропускала занятия. Очень хорошо танцевала. Она же талантливая девочка. Дорогие друзья, если вам понравился урок, ставьте лайк, подпишитесь и оставляйте комментарии. Заранее благодарю вас.